Нью-Йоркте полиция қоймасынан өрт шықты. Ғимаратта соңғы 25-30 жыл ішінде жиналған айғақтар, оның ішінде қылмыстық оқиға орнынан табылған биологиялық айғақтар сақталыпты. Оқиға кезінде 8 адам зардап шекті. Мамандардың болжамы бойынша өрт әлі бірнеше күн жалғасуы мүмкін. Тілсіз жауды ауыздықтау үшін 150-ден астам маман үш арнайы кадермен ұшқышсыз аппараттар тартылды. Әзірге өрттің нақты неден шыққаны белгісіз. Тергеу ісі басталды.